Пәтер өртеніп, 8 жасар бала 5-ші қабаттан секіріп кетті. Оқыс оқиға Кентау қаласында болған. Түске таман Төле би көшесінде орналасқан 2 бөлмелі пәтерден өрт шыққан. Қызыл жалын тұтанғанда үй ішінде 2 жасөспірім болған. Оның біреуі қорыққаннан терезеден секіріп кетіп ауруханада көз жұмды. Пәтерде қалған 10 жастағы қыз ыстан уланып қалған. Қазір анасымен бірге ем қабылдап жатыр. Әкесі жұмыста болған, анасы жұмысқа кетерде есікті сыртынан құлыптап кеткен. Сондықтан 2 баласы сыртқа шыға алмаған. Өртті өшіруге 9 қызметкер жұмылдырылды. Апаттың себебі қазір анықталып жатыр. Алдын ала болжам бойынша өрт электр жүйесінің тұйықталуынан немесе балалардың отпен ойнауынан шығуы мүмкін. Өйткені жалын алғашында асханада тұтанып, сосын басқа бөлмелерге өткен. Өз күштерімен тұрғындар эвакуацияланған 30 адам және оның ішінде 8 бала. Жалпы өртті сөндіруге төтенше жағдайлар департаментінен 5 бірлік техника, 15 қызметкер және полиция департаментінен 10 қызметкер және де ауруханадан 3 техника, 9 қызметкер жұмылдырылған болатын.